Быйыл Қазақстан тарихында ерекше орны бар біраз тұлғаға құрмет көрсетіледі. Бұл еліміздің жалпыұлттық бірегейлігін нығайта түсуге зор септігін тигізеді деді мемлекет басшысы. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев бүгінде Қазақстан тарихының көп томдығын құрастыру жұмыстарына шетелден 60-қа жуық маман елімізден 200-ден аса тарихшы жұмылдырылғанын ерекше атап өтті. Быйыл әйгілі ғалым Қаныш Сәтбаевтың туғанына 125, даңқты батырлар Сағадат Нұрмағамбетов пен Рақымжан Қошқарбаевтың туғанына 100 жыл толады. Сонымен қатар тарихшылардың пайымдауынша Жошы ұлысының іргесі қаланғанына 800 жыл. Мемлекеттілігіміздің тамыры тым тереңде жатқанын әйгілейтін осы айтулы датаға орай кең ауқымды зерттеулер қолға алынады. Быйыл Қазақстан тарихының көп томдығын әзірлеу жұмыстарында аяқтаймыз.